Бүгінгі тарих және таным бағдарламасында біз би өнерінің дамуы жайлы сөз етеміз. Қазақ биі халықтың тыныс тіршілігін, адамның табиғатқа көз қарасын, дүние танымын айшықтайтын өнер ретінде өркендеуде. Өткен ғасырдың 40-50 жылдары би өнерінің дамуы шарықтау шегіне жетті десек, артық айтпаймыз. Сол уақытта би үйірмелері құрылып, аса күрделі билерді орындай бастады. Мысалға қамажай биі. Мұнда кілем тоқу, киіз бастыру, ән айту күнге қуан өртістеріне куә боласыз. Ежелгі билердің канондық түрлері бізге жетпеген. Өлкемізде қазақ би өнерінің дамуына сонау 70-ші жылдары құрылған Арай би ансамблінің алатын орны ерекше. Қазақта би өнеріне ерекше мән берген би өнері әлемнің елшісі деп жатады. Бұны біз тарихымыздан да көп білеміз. Жалпы осы өзіміздің тарихымызда, осы өлкеміздің тарихында қандай бір бишілер болған, бұл туралы қандай ақпарат бере аласыз? Ал енді 80-ші жылдары басқа осы өнер дамудың бір сатысы, гүлденген кезеңі бұл түрлі ұжымдардың, әсіресе үлкен заводтардағы ұжымдардың би ансамбльдерін, ән ансамбльдерін құруы, соның ішінде Киров заводындағы Арай халықтық би ансамблі туралы айтым кеткім келеді. Біздегі бұл құжаттар облыстық архивтің мәдениет саласы бойынша жеке қоры бар. Сол қорының ақтара отыра, осы сіздердің сұрандарымыз бойынша біз осы би ансамблінің, Арай ансамблінің Валерий Иванович Хреновтың ұйымдастыруы мен 1962 жылы құрылғанын көрдік. Валерий Иванович ол қазақ ісірінің мәдениет саласының қайраткері болған азамат. 1963 жылы би ансамбліне Арайға халықтық деген статус берген екен. Сол статусымен ол көптеген қойылымдар қойған. Бұл бес қыз, қазақ сувениры деген қыз бен жігіт. Сонымен бірге Валерий Иванович осы постановкалардың ішінде классикалық постановкаларды қойған Прокофьевтің, Скрябиннің музыкаларын арнап, осы би ансамбль өздерінің өнерін көрсеткен екен. Ансамбль тек қана біздің өзімізді Петропавлда ғана, облыста ғана емес, сонымен бірге Қазақстанда да өнерін көрсеткен, сонымен бірге одақ деңгейінде де көрсеткен екен. 1980 жылы Москва олимпиадасына қатысқан. Сондай өнер көрсетіп, сонымен бірге ол бүкіл одақтық телевизиялық канал да, сонда «Ширек круг» деген передача болған, сонда да қатысып, сонда өнерін көрсетіп, яғни біздің одаққа белгілі сонда халықаралық деңгейдегі шараларға қатысқан екен. Сонымен бірге 10-шы халықаралық шығармашылық, жастардың шығармашылық фестиваліне да қатысқан осындай ансамбль. 200-ден астам қойылымдары бар екен. Соны біз осы ақпараттардан көріп тұрмыз. Қазір сіз оны енді құжаттардан да қарап көре аласыз. Комсомолдың жеке бір мерейтойларында үлкен бір қойылымдар қойып, сондай көріністерге қатысып, халықтың қуанышына, халықтың қолдауына, қолдау алғаны екен, бүлінген екен. Өлкемізде би өнерінің дамуы дегенде Арай би ансамблін айтпай кетуге болмайды. Бұл енді сол өнердің бастауында тұр десем, артық айтпайтын сияқтымын. Осы Арай ансамблі қалай құрылып еді? Жаңа сіздің сөзіңізді жандандырып өтейін. Шынында да біздің өңіріміздегі ең алғаш құрылған би ансамблі, Арай би ансамблі. Бұған ашылуына себеп болған, жетекшілік еткен біздің қазақ сырының еңбек сіңірген мәдениет қызметкері Хренов Валерий Иванович деген адам болған. Ол кісі қазақ халқының мәдениетін, әдет-ғұрпын,
тілін зерттеп, соны терең түсініп, бағалап, жетік егергеннен кейін деп ойлаймын, осы қазақтың биоөнерін дамытатын Араби ансамблін ашты деп ойлаймын. Ол кісінің алға қойған мақсаты, ол кісінің ойлаған ойы жүзеге асты. Өзінің еңбекқорлығының, ізденпазылығының арқасында. Ол кісіге біз қазақ халқы жалпы өнер адамдары басымыз деп алғыс айтамыз. Сол кісінің ашып кеткен Араби ансамблінің тағдыры бүгінгі дейін жетіп отыр. Өмірі ұзақ болды. Өйткені қазіргі күні осы Арабия ансамблімен Дилара Сабыр деген өзіміздің қызымыз жетекшілік етуде. Оған дейін Хреновтан кейін Михаил Васильевич Лахтин 10 жыл бойы басқарды. Әрине ұжымның құрамы жыл өткен сайын өзгеріп отырды. Өзгеріп келе жатыр әлі де. Сол ұжымның ішінен шыққан біздің өңірде айтып өтетін болсақ, осы Михаил Васильевич Лахтиннің өзі осы Арабия ансамблінде билеген, өнер көрсеткен, яғни Хреновтың оқушысы деп айтуға болады. Ол кісі қазір бүгінгі күнде өзіне бөлек би ансамблін ашып отыр, мәңгілік би ансамблін ашып отыр. Біздің өңірде танымал аты шулы деп айтуға болады. Одан кейін Жанна Хамитовна деген біздің Алуа би ансамблінің жетекшісі бар. Ол кісі де осы Арай би ансамблінде қатысушы болған. Одан кейін Жұмалиева Қарлығаш би ансамблінің жетекшісі қазіргі күнге әлі күнге дейін өзінің жұмысын әрі қаратай жалғастыруда. Сол сияқты көптеген осы Валерий Ивановичтің оқушылары Қазақстанда ғана емес, сонымен қатар шетелдерде жұмыс істеп жатыр. Үлкен-үлкен театрларда, балет театрларында жұмыс жасап жатыр. Тағы да бір оқушысы сол кісінің шәкірті біздің өзіміздің Сафуан Шаймерденов атындағы өнер колледжінде осы би пәнінен сабақ береді. Болашақ бишілерімізді оқытып жатыр. Валерий Иванович, во-первых, от природы очень музыкальный. Валерий Иванович табиғатына музыканың адамы еді. Ол кез келген шығарманы өмірге әкелетін кезде ерекше ойдың тұңғиығына кететін. Бірде тіпті Сергеев ауылындағы туыстарына бара жатып, сахнаға шығатын бидің әр бөлігін жоспарлап, суретке түсіріп әкелді. Бишінің әр қимылын былайша қағазға сызатын. Бір сөзбен айтқанда бидің тілін жақсы білді. Бидің костюмдеріне де ерекше талап қоятын. Қазір онда талаптарға ешкім мән бере қоймайды. Балетмейстерлердің ішінде Қуанамын ансамблінің жетекшісі Алина Ушакова ғана костюм жасағанда ұлттық нақыштың әр элементін сақтайды. Биді билемес бұрын оның тарихын зерттеп, мағынасына мән беру керек. Онсыз көрерменнің жүрегіне жол таба алмайсыз. Қазір кезде жергілікті би ұжымдары тәжірибе алмасу бағытында оның тағы да байқауларға еш шет жақта болып тұратын шетелдерде қаншалықты шығып тұрады, бұрын қандай болып еді? Бұрын енді жаңа айтып өткен өзіміздің Арабия ансамблі 80-ші жылдары Мәскеуде өткен олимпиада ойындарында болған мәдени шараларға қатысқан, миллиондаған аудиториясы бар тележобаға қатысқан. Тек қана біздің солтүстік қазақстан өңірінде ғана емес, түгел Қазақстан, Қазақстанның сыртындағы шет елдерге, оның ішінде Польша, Чехословакия елдерінде өнерлерін көрсеткен, сонымен қатар мемлекет басшыларының қатысуымен өткен үлкен шараларда өнерлерін көрсеткен би ансамблі. Ал қазіргі күнгі біздің би ұжымдарымыз шет елдерге де шығып жатады, халықаралық байқауларға қатысып жатады, республикалық байқауларға қатысып жатып, жүлделі орындар, бас жүлделер, жаңа дипломанттар, лауреаттар атанып келіп жатады. Бұл әрине біздің өңірдің тұрғындарын көңілін көтеріп қуантады. Стояли, наверное, истоков. Например, я с 8 лет. Мен осы өнердің бастауында тұрдым десем қателеспеймін. Валерий Иванович Хренов менің би өнеріндегі жалғыз ұстазым болды. Ол кісі мені би үйірмесіне 8 жасымда қабылдады. Үйретті, осы өнердің қыр-сырын білуге баулыдым. Ол кезде Куйбышев зауытында кішкентай ғана клуб бар еді. Сол жерге мені құрбым ертіп келген болатын. Клуб Теремок деп аталды. Би билейтін осы күнгідей заманауи зал жоқ. Айна жоқ, аяқты жаттықтырып қыздырып алатын станок болмайтын. Осылайша би өнерін меңгердім. Кейін Валерий Иванович маған билеп қана қоймай, осы өнерді өзгелерге үйрету қажеттігін айтты. Осылайша зауытта Кировчаночка деген үйірмені құрдық. Үйірмеде биші, әншілер, баяншылар да болатын.
1973 жылдар еді. 25 жыл бойы Киров зауытында жұмыс істедік. Кәдімгідей мені зауытқа жұмысқа қабылдады. Сахнаға қажетті костюмнің бәрін тікізіп беретін. Ол кезде өнерге деген құрмет қолдау керемет еді. Осылайша көптеген бишілерге өмірге жолдама бердік. Қазір Қарлығаш би ансамблінің құрамында би билеуге келетін жастар өте көп. Үйірме ақылы түрде жұмыс жасайды. Балалар ұлттық нақыштағы билерді терең меңгереді. Жыл сайын мамыр айында есепті концерт береміз. Меруерт, сен осы бимен айналысып жүргеніңе бақандай 9 жыл болған екен. Осы үлкен Қарлығаш деген ансамбльде би билеп жүр екенсің. Осы ансамбль таңдауыңа не себеп болды? Мен Қарлығаштың алдында басқа ансамбльге келіп, мен жауап кеттім, сосын осы жерге келгенде маған педагогтар бір ерекше мейіріммен қарап, менің ниетім артты, және де мотивациям пайда болды. Жалпы би не береді саған? Оқумен қатар мен бір демалып алуым үшін, және эмоциямды беріп, оны көрсету үшін мен би билеймін. Бидің қандай пайдасы бар тағы да адамның ағзасына, жалпы дене бітімінің жасақталуына? Би билейтін адамдар ол пластичный, және де ол барлық жақтан да, барлық қырынан өзін танып, жан жақты дамиды. Иә, жан жақты дамиды. Меруерт, міне 9 жыл бойы осы Қарлығаштың құрамында би билеп жүр екенсің. Қандай билерді үйрендің? Гүлдер жайлы билер, қазақ, көбінесе маған қазақ билері ұнайды, және де ана туралы билерді ұнатқан едім. Қандай тақырыптағы билерді билейсіңдер? Халық билері, бұл мысалы қазіргі кезде испан биі, сербия биі, башкиры биі, және де тағы басқа. Алдағы уақытта осы Қарлығаш ансамблінің мерейтойы болады екен, оған қандай дайындықпен келмекшісің? Топ бірге қосылып билейміз, ана жайлы билер, заманауи билер. Біз би билеудің алдында бізге ұстаздар бұл халық жайлы кішкене мәлімет береді. Осы әнді тыңдап, видео қарап, олардың эмоцияларын бір зерттеп, дұрыс оны көрсету үшін біз осыны тарихын және әртүрлі мәліметтерді талдаймыз. Ағнұр, осы қалада бидің үйірмелері өте көбе, ансамбльдерде бар. Енді осы Қарлығаштың тарихы өте тереңнен басталады ғой. Осы ансамбльге келуіңе не себеп болды? Жалпы Қарлығаш біздің қаламызда өзінің шеберлігімен таныс. Және мені осында менің анам жазып алған. Осы үшін мен оған мыңда бір алғысымды білдіремін. Себебі осы жерде мен өзімнің бақытты шақтарымды көрдім. Қаламыздың ішіндегі ансамбльдің арасында мен үшін Қарлығаш ансамблі ерекше. Мұғалімдер, жетекшілер өте шеберлі, әрі білімді адамдар. Мен айналысып жүргеніңе 10 жылдан асқан екен, осы Қарлығаштың құрамында жүргенде қандай билерді үйрендің? Жалпы бұл кісілер қандай билерге көңіл бөледі, мысалға репертуарын қарап отырсақ? Жалпы біздің репертуарымызда көбінесе халық билері бар. Олардың ішінде біз қазақ билеріне көп назар аударамыз. Алайда соған қарамастан бізде түркі тілдес халықтарының билері бар, славян халықтарының билері бар, және кәдімгі классикалық билерді де билейміз. Жалпы осы балаларға бимен айналысу қаншалықты маңызды деп ойлайсың? Менің ойымша ол балаларда билердің арқасында координация жақсы жұмыс істейді. Және ойлау қабілеттері жақсы дамиды, себебі билеу кезінде сен ары қарай не қылу керектігін, би қалай болу керектігін ойлап жүресің. Жалпы шетелдерге шығып тұрасыңдар ма? Біз Ресейдің көп қалаларында болдық, Абхазия еліне барғанбыз. Жалпы осы елдерге біз жас сайын барғанбыз, себебі сол жерде халықаралық әртүрлі сайыстар өткізіліп жүреді.
Қазақ би өнерінің кәсіби деңгейге көтеріліп, сахна төріне шығуы Қазақ мемлекеттік музыка театрының қазіргі Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрының алатын орны ерекше. Қазақ бишісі Ысқақ Бұжыбаев Мәскеу қаласында өткен КСРО халықтары билерінің бүкілодақтық фестиваліне қатысып, 1936 жылы 2-ші жүлдені, ал 1940 жылдары 1-ші жүлдені еленген болатын. Биші осы өнер сайысында Насыбайшы және Қара жорға билерін билеген. Халық биін тұңғыш кәсіби сахнаға шығарған таланттардың қатарында Шара Жиенқұлова мен Әубәкір Смайлов болды. Жалпы мәдениетімізде бидің алатын орны ерекше зор. Солтүстік Қазақстан өңірі мәдениетке бай өлке. Осы би өнері өлкемізде қалай дамып жатыр? Біздің қазақ өнерінің ішіндегі би өнері өте бір әдемі өнер деп айтуға болады. Өйткені адамның жан дүниесін, адамның айтам деген дүниесін тілмен емес, қимылмен, әрекетпен көрсететін бір ерекше бір өнер түрі. Осы өнер түрі біздің өңірімізде дамуы жаман емес, өте жақсы деп айтуға болады. Өткені жалпы санмен есептесек, біздің өңірімізде 226 би ұжымы бар жалпы облыс бойынша. Оның ішінде қатысушылардың саны 2767 қатысушы бар. Бұл көркем өнерпаз ұжымдары, яғни кәсіби емес, әдісқой ұжымдар. Енді жас ерекшелігін бұл жерде бөліп жарып айтпай қояйын. Енді 6 жастан 5 жастан бастап 18-19-20 жасқа дейін де жас ерекшеліктері бар. Қатысып жатады балаларымыз, ересектеріміз. Балалардың осы би өнеріне деген ұмтылысы қандай? Көбіне осы би ұжымдары бізде өте жақсы дамыған. Өйткені би адамның денсаулығына өте пайдалы ғой. Оны ата-аналарымыз жақсы біледі. Сондықтан балаларының дендері сау, тәндері әдемі болу үшін ата-аналар жағынан тарапынан көмек өте жақсы, балаларын әкеліп жатады, ақылы болсын, ақысыз болсын. Өткені баланың тәрбиесінде жаңағы тәннің сұлулығы, жанның сұлулығы, өткені жаңа айтып өттім, би өнері деген тәннің да сұлулығы, сонымен қатар жанның сұлулығы. Өйткені жаның әуенді сезбесе, музыканы сезбесе, темп, ритмді сезбесе, тәнің сау болмаса, би арқылы айтам деген тақырыбыңды, айтам деген ой мақсадыңды жеткізу өте қиын. Сондықтан да бұл жерде ата-аналардың жасап жатқан жұмысы өте зор, өте маңызды. Біздің қазіргі уақытта биге келіп жатқан балалардың саны өте көп. Жаңағы дамыған заманда, цифровизация жаңа заманда, жаңағы соцсет, интернеттің кезінде балаларды осындай ұжымдарға, осындай өнер ұжымдарына әкелген дұрыс деп санаймын. Бірақ та қарқын жаман емес. Келушілер өте көп. Өте көп. Қазақтың ұлттық билерінің аяғы алысы, дамуы қандай бағытта? Қазақтың би өнері біздің енді ата-бабамыздан келе жатқан тамаша бір өнер. Ода біздің қазақ халқының әдет ғұрпы, салт-дәстүрі, тұрмыс-тіршілігі, мәдениеті, әдебиеті толық жатыр. Қазақ халқының би өнері өте әсем өнер, өте әдемі өнер. Біздің ғана өңірде емес, жалпы Қазақстан бойынша қазақ халқының би өнері өте-өте жақсы дамып келе жатыр. Оны өздеріңіз білесіздер, қазіргі теледидардан болсын, әлеуметтік желіден болсын көріп жатамыз. Сонымен қатар ұйымдастырып жатқан мәдени шараларға, концерттерге барып қалған кезде өзіңізді байқайтын боласыз. Тігіліп жатқан костюмдар, қойылып жатқан қойылымдар, нақышын, ежелгі ертедегі нақышын бұзбай, сонымен қатар заман ауи талапқа сай етіп жасалынып келе жатыр.